Cântăm cu dânsa hop. Өздеріңіз көріп тұрғандай, біз Қызылордадан келген командамыз. Аха. Қазақстандағы ең тұңғыш әйел облысқа әкім болған, ол Қызылордада, білесіздер. Аха. Со, бәрі сұрайды бізден. Қызылорда облысты әйел адам басқарған қалай дейді? Қалай, қалай. Күшті? Керемет. Қайта бізден сіздерге ұсыныс. Ойбай. Бүкіл Қазақстандағы облыстарға әйел адамдарды әкім қылып қою керек. О, міне. Мысалы, ойлаш, Түркістан облысының әкімі әйел адам. Еще басында орамалы бар. Бірден білесің, Түркістан облысының әкімі екен. Сол сияқты, мысалға, Қызылорда облысының әкімі, әйел адамдар бір-біріне істеген қайталамайды ғой. Қызылорда облысының әкімі Қызылордадан бір садик салса, бала бақша. Мысалға, Шығыс Қазақстан облысының әкімі әйел адам болса, ол ананың істеген ешқашан қайталамайды. Ойбай, мен Қызылорданың әкімінен кемім ба дейді, ол екі садик салады. Мәссаған. Оны естіген Батыс Қазақстан облысының әкімі не салады екен? Әйел адам болса, ол не істейді? Мен Қызылорда мен Шығыстан көрген істемеймін дейді, Батысты білесің ғой, 4 аурухана, 3 мектеп, 5 садик салып тастайды ғой. Мәссаған. Сөйтіп бірінен бірі жарысып жүре береді, ойлаш. Сөйтіп бәрі әйел әкім болып келіп, ойлаш, Нұрсұлтан қаласының әкімі әйел адам болса. Нұрсұлтан қаласының әкімі әйел адам болатын болса, ата енесімен бірге тұрады шығар. Екі атасымен де тұруы мүмкін. Тұратсы, айтайын да, сен қарасай, Нұрсұлтан қаласының әкімі әйел адам болса, ол ана Нұрсұлтан қаласында бітпей тұрған стройкілер бар ғой, оған шетелден біреу шақырып жүрмейді, ана қайынелерін айтса да үйтіп-бүйтіп бітіретін еді. Сосын ана Нұрсұлтандағы не бар ғой? Бүйтіп тұратын ба? ЛРТ, ЛРТ. ЛРТ бар ғой, ЛРТ. Соны жоқ дегенде сым өткізіп кір жайып қоятын еді ғой соған ше. Құр қалдырмайды да, бәрі сөйтіп бітіріп қояды да. Мысалы, ойлаш, бәрі сөйтіп келеді да. Динара Сатжан бір облыстың әкімі болса. Мәссаған. Бір облыстың әкімі Динара Сатжан. Мен заммын ғой уже. Ұнатқан адамдарды зам қылмай ма? Секретар шығылады ұнатқан адамдарды. Ойлаш, Динара Сатжан бір облыстың әкімі да. Сосын. Бұл кісі ерекше ғой. Басқа әкімдер сияқты жылына бір рет отчет бермейді. Күнде береді. Күнде отчет береді. Сториспен. Бүкіл халық стористен қарап отырады. Динара бүгін не істеді, Динара бүгін не істеді деп ше. Сөйтіп ойлаш, мысалға, бүкіл әйел адамдар андай болады ғой, үнемшіл болады да. Мысалға, бюджеттен облысқа деп 30 миллиард ақша бөлінсе, еркектер болса бәрін бір күнде жұмсап тастамайды да. Енді. Бүгін 15 миллиардын жұмсайды да, қалған 15 миллиардын ертеңге деп алып қояды да, үнемдеп жүреді. Енді өзінің маникюр, педикюрне де бір 3-4 миллиард алу мүмкін. Бірақ оны кім алмайды? Я алсын. Кім алмайды? Алсын. Кім алмайды? Жоқ, ойлаш, сөйтіп бәрін әйел басқарып келеді да. Жайдарман да әйел адам басқарып тұрса, қарашы. Мына жерде Есенкүл деген апа тұрса. Сәмір апа. Жасыл шарфы бар. Иә. Еще кожаный юбкамен деп. Болды айтасың. Еще кроссовки бар. Кеше айттым ғой саған, тықпа импровизация деп. Ойлаш, Есенкүл деген апа тұрса ше, айттым ғой уже әйелдер үнемшіл болады деп. Мынадайға 5 жүреді отырғызып қоймайды олар. Не істейді? Үшеуін қалдырады, болды. Қалған керек жоқ, құр шығын. Не істейсің олар дейді да, сахнадағы командаларды да қысқартып тастайды. Ойбай. Аха. Мысалға, миллион деген команда бар ғой, соны 500 мың деп қысқартып тастайтын еді. Ойбай. Бізше. Бізді қор құрамасы демейді ол кезде. Қор қыздары деп өзгертіп тастайтын еді да. Көрдің ба, сосын бір ерекшелігі әйел адамдардың бюджеттен ақша алу оңай болады. Ойбай. Қалай сонда? Кез келген еркек әйел адамды көргенде ақшаны қалай беріп қойғанын білмейді ғой. Бірақ айналып келгенде бәрі еркекке байланысты екен ғой. Екі, екі, екі. Құрметті көрермендер, бізде алғашқы әзіл. Көреміз, мүлдем қару жарақ жоқ соғыс. Жо, тоқташ, Бахалек, сенгі денгі орыда болып кеткен жоқ па? Әй, құрдасым, құрдасым, көкірегіңе нұр жаусын, менен туғанда сен неге жағаласып туғансың? Құрметті көрермендер, біз өз әзілдерімізді өз стилімізде жалғастырамыз. Аттардың әңгімесі. О, ат қалайсың? Қалайсың? Базар жоқ, аттық деген қолың. Ат болып кеттік аласыз. Не болды? Ат болып кеттік қой. Кәне Қазақстанда бір челлендж шыққан екен ғой. Қандай? Қолыңа ту ұстап, атқа мініп, көшеге шығыңдар деген бір челлендж. Тып-тыныш қорада тұрған атпыз ғой. Келді ғой, WhatsApp-тан келді ғой, көрдік қой. Соны айтамын да, неғып аттарға тиеседі деймін да. Негізі менше, біздің аттардың жағдайы нашар ғой. Біз негізі ана арабтың аттары сияқты өмір сүруіміз керек қой.
Қош? Не істеу керек сонда? Біздің Қазақстанда бүкіл Менделеевтің шөптері бар ғой. Иә, бізге жетпей отыр ғой сол. Ат айналып қазығын табады деген. Нең бар? Арабқа барып. Әй, бөлініп отыр ғой, шөбің бөлініп отыр, жемің бөлініп отыр. Жоқ, мен оған нем жоқ, шөп, жем бөлініп отыр. Просто бізге дейін жолдан басқа малдар жеп қойып отыр да оны. Е, мына сөзіңе сен қораға тығып жүрмесің. Онсыз да қорада тұрып қой, несіне ағыласың? Е, мен жек кейде осы қазақтарға таңғалам бар ғой. Жылқы киелі, жылқы киелі дейді да. Бірақ мен кейде бір жаман ашиды да бір жерім. Қай жерің ашиды? Мына жерім ашиды да ен салып жүрген да жерге ше. Кетші қақтаған айтпай. А, айтпақшы, ен демекші, кеше мен вакцина салдырдым, сен де вакцина салдырасың ба? Ой, мен салдырмаймын ғой, мен қолға. Неге салдырмайсың? Қасым мен. Атың басы ерте қиналғанда қалай салдырғанын білмей қаласың ғой вакцинаңды. Ассалаумағалейкум аттар. Я пони болып туылғанда қайтер едіңдер, ат болып жүрген жеріңе шүкір деңдер. Ой, мына Бекболаттың аты келді. Мәссаған жүріге қайрат әділгіне кепті ғой. Ертең мына жаққа келдің деп ана жаққа театрдан шығарып жіберіп жүрмесің қайрат. Рас, рас. Өзі байқамай қалған ғой негізі. А, бірақ қайрекен бір айып етпеңіз, бетіңізге айтайын. Просто енді бұрын айта алмай жүрдік қой, біздің де бетімізге айтасыз ғой, біз де сіздің бетіңізге айтайық. Сіздің шыны керек ана әзіл әлемдегі монологтарыңызға қарағанда, ана сторисіңізде дубляждағы әйеліме түсіретін видео бар ғой, сол қызық. Иә. Шыны керек қайрекен ше. Бірақ театрдан шығарып жіберсе ше, сіз қиналмайтын сияқты. Бірақ театрдан шыққандар жаман болып жатқан жоқ қой қайреке. Өзінде арман еді қарашы, машина алды, гиви ойнады, жағдайын жасап алды ғой. Жақанды қараса театрдан шығарып жіберген. Ойбай. Ой, машина алды, үй алды, үйленді. Кімге дейді? Кімге үйленді? Кімге дейді? Кешудің қызына үйленді ғой. Мықты ғой. Қайреке, есіңізде, сіз бізді, біз сізді көрген жоқпыз.